Сәлеметсіздер ме көрермендер. Бүгін біз жер шежіресі арнасы Қазақстан туралы екінші бөлім видеомызды сіздерге ұсынамыз. Бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лөпіл басып пікір қалдырыңыз. Бастаймыз. Осы аңыздар мен өткен шындықтар арасында қазақ даласының жауынгер әйелдері таңғажайып түрде пайда болады. Олардың көпшілігі ер адамдармен бірге атқа мініп, садақтарды қорқынышты дәлдікпен ұстап, өз руларын батылдықпен және шеберлікпен қорғаған деп саналады. Осындай қатал ортада күштілік таңдау емес, қажеттілік болды. Бәлкім осы жабайы күш пен сабырлы сұлулықтың үйлесімі бұл жерлердің ең жұмбақ аңыздарының бірінің пайда болуына себеп болған шығар. Бұл шалғай тауларға еніп кеткен жас еуропалық авантюристің қазақ әйелінің сұлулығына соншалықты әсер еткені, ол ешқашан қайта оралмаған тарихы. Кейбіреулер мұның бәрі махаббатқа байланысты деп санайды. Басқалары бұл жерден ешкім бұрынғыдай болып шықпайтын сиқыр деп санайды. Бірақ бұл тарихқа енер алдында Қазақстанның қараңғы және аз белгілі тарауын түсіну өте маңызды. Қазіргі дәуірде бұл ел Ресей империясына, кейіннен Кеңес одағына сіңірілді. 10 жылдықтар бойы оның кең аумағы ядролық сынақтар, құпия эксперименттер және идеологиялық бақылау үшін жасырын сахна ретінде қызмет етті. Бұл жер бұрын Семей деп аталған қаланың жанында, Қазақстанның солтүстік шығыс даласында орналасқан, сондай-ақ полигон деп аталатын Семей сынақ полигоны. Бұл жер Кеңес одағының негізгі ядролық сынақ нысаны болды. 1949 жылдан 1989 жылға дейін ол жерде халық пен қоршаған ортаға тигізетін салдарын ескермей, атмосфералық және жерасты 456 ядролық жарылыс жүргізілді. Қауіптер туралы ешқашан хабардар болмаған жергілікті халық жылдар бойы радиацияның көрінбейтін көлеңкесінде өмір сүрді. Шамамен 1,5 миллион адам қауіпті деңгейге ұшырады деп есептеледі. Бұл қатерлі ісік, генетикалық аурулар және туа біткен ақаулардың жағдайларының алаңдатарлық өсуіне әкелді. Қазақстан 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін, полигон сол жылдың 29 тамызында ресми түрде жабылды. Содан бері халықаралық тазалау және шектеу миссиялары басталды. Қазіргі уақытта ескі сынақ полигонының кейбір аумақтарына баруға болады. Дегенмен, көптеген аймақтар тұрақты ластануына байланысты шектеулі болып қалады. Бүгінгі күні ол тастанды ғимараттар мен мөрленген зертханалармен елес сияқты көріністі сақтайды. Бұл жұмбақтар Қазақстанның ат үстінде сүю рәсімі сияқты ең ерекше әдет ғұрыптарына байланысты. Бұл дәстүрде ер адамдар өздері қызығушылық танытқан әйелге жету үшін атқа толық жылдамдықпен мініп, олар бірге шауып бара жатқанда бірінші рет сүю арқылы батылдығы мен шеберлігін көрсетеді. Олар үшін бұл кек ойын ғана емес. Қазақ мәдениетіндегі аттың, махаббаттың және көшпелі өмірдің маңыздылығын көрсететін ептілік пен табандылықтың символы. Қалыңдықты ұрлау деп аталатын тәжірибеге қарағанда, әлде қайда аз даулы шындық. Бұл ата-баба дәстүрі бүгінде сирек кездесетін және даулы болып табылады. Ол ер адам өзі қалаған әйелді ұрлаудан тұрады. Көбінесе отбасының жасырын келісіммен немесе қатысумен.
Кейбір жағдайларда бұл дәстүр ұзақ және қымбат неке келісімдерін болдырмау, немесе жұптар арасындағы уәдені тездету жолы ретінде пайда болады. Алайда бұл тәжірибе көптеген пікірталастар мен сынға ұшырады. Өйткені ол әрқашан келісілген емес, және кейбір жағдайларда әйелдер күштеп ұрлануы мүмкін деп саналады. Қазіргі уақытта бұл сирек кездессе де, әсіресе оқшауланған аймақтарда осы дәстүрлердегі еркіндік пен келісімге қатысты алаңдаушылықтар әлі де бар. Қалалық және заманауи аймақтарда ол толығымен жоғалып кеткенімен, Қазақстанның шалғай аймақтарында кейбіреулер бұл әлі де орын алады деп санайды. Бірақ өткенге қарағанда әлде қайда бақыланатын және символдық түрде. Қалай болғанда да, бұл дәстүр ата-бабалар заманауи мен қатар өмір сүретін елдің күрделілігі мен қарама-қайшылықтарын көрсетеді. Бұл мәдени қарама-қайшылық қазақ тойларында да көрініс табады. Олар бірнеше сағаттық қарапайым рәсімдер емес, бірнеше күнге немесе тіпті апталарға созылуы мүмкін мерекелер. Бұл мерекелер ата-баба рәсімдерінің, музыканың, билердің және отбасылық жиындардың үйлесімі болып табылады. Мұнда әр сәт символизм мен дәстүрге толы. Отбасылар мен қауымдастықтар арасындағы байланыстарды нығайтады. Бұл символизм осы елдің ең ақылсыз ырымында да көрініс табады. Егер сіз бір күні осы жабайы елге барсаңыз, үйде ысқыруға батылыңыз бармайтынына сенімді болу үшін білуге тұрарлық сенім. Өйткені Қазақстанда үйде ысқыру сәтсіздікті, ең алдымен кедейшілік пен бақытсыздықты шақырады деп қатты сенеді. Жергілікті мәдениетпен таныс еместер үшін таңғаларлық болып көрінуі мүмкін бұл сенімнің қасиетті және қорғалған орын ретінде үйге деген құрметке байланысты ежелгі тамырлары бар. Бұл контексте ысқыру теріс күштерді шақыру, немесе үйдің үйлесімділігі мен өркендеуін бұзу жол ретінде қарастырылады. Сондықтан, бұл елдегі барлық адамдар қатаң түрде аулақ болатын әдет. Көріп отырғаныңыздай, Қазақстан шектен шыққан жер. Поэтикалық қарама-қайшылықтар аймағы және ертегіден алынғандай көрінетін пейзаждар. Бірақ оның шексіз көрінетін мұздықтары мен далалары, тұзды шөлдері мен тыйым салынған алқаптары арасында оның аумағынан да қызықтыратын нәрсе бар. Оның әйелдері. Осы мәдениеттердің қосылуынан және Қазақстанның бағынбаған табиғатынан ғасырлар бойғы тарихты, географияны және дәстүрлерді көрсететін бірегей этникалық топ пайда болды. Сондықтан қазақ әйелдері славяндық нәзіктікті, түркі немесе моңғол күшін және парсы тереңдігін біріктіретін Еуропа мен Азия арасындағы осы қоспаның ең айқын көрінісі болып табылады. Бұл мәдени балқыту қазақстандықтарды баурап алатын ерекше және қызықты сұлулыққа әкелді. Олардың арасында олардың физикалық сұлулығы ғана емес, сонымен қатар олардың білімі мен мінез құлқы да ерекшеленеді. Қазақ әйелдері әдетте жоғары мәдени деңгейге ие. Бұл ата-баба дәстүрлерінде заманауилықты да бағалайтын қоғамның көрінісі. Олардың әр қозғалыстағы талғампампаздығы мен байсалды сезімталдығы күш пен нәзіктік арасындағы нәзік тепе-теңдікті құрайды. Бірақ оларды ерекше қызықтыратын тағы бір нәрсе бар. Бұл әйелдердің көпшілігі шетелдік ер адамдарға, негізінен латын және батыс ер адамдарына қатты тартылады. Кейбір аймақтарда қазақ әйелдері шетелдіктерді аулайтын әйелдер ретінде танымал. Өз өмірлерін өзгерту, жаңа мүмкіндіктер табу, немесе
жай ғана басқа тәжірибемен өмір сүру үмітімен, өз шүмітімен өз шекараларынан тыс қарым-қатынастар іздейтін сұлу және батыл әйелдер. Бұл құбылыс жай ғана аңыз болудан алыс, күрделі әлеуметтік шындықты көрсетеді. Оған біз кейінірек толығырақ тоқталамыз. Өйткені сіз көресіз. Әсіресе Азияның ең сұлу әйелдері деп танылғандарды біле отырып, оларға төтеп бере алмайтын көптеген ер адамдар бар. Осы ерекше сұлулықты түсіну үшін ең көрнекті аймақтардың бірі Алтай. Азиядағы ең сұлу әйелдер бар этникалық топ мекендейді деп саналатын шалғай және жабайы тау жотасы. Бұл сенім кездейсоқ емес. Ол әлемнің осы шалғай және қонақжай емес бұрышындағы ғасырлар бойғы оқшаулану нәтижесіндегі шынымен бірегей ерекшеліктерге негізделген.